Маңғыстау облысында жалған дипломмен жұмыс істеген 9 мұғалім анықталды. Оның бірі Қарақия ауданы Аққұдық ауылындағы мектепте еңбек пәнінен сабақ берген. Мұғалім қылмыстық жауапкершілікке тартылып жұмыстан шығарылды. Сондай-ақ 76 мың теңге айыппұл төледі. Мектептерде жалған құжатпен жұмыс істеу дерегі Қарақия, Мұнайлы, Бейнеу ауданы мен Ақтау, Жаңаөзен қаласында тіркелген. Осы мектептер бойынша қазіргі таңда тергеу жұмыстары жүргізілуде. Өсіп келе жатқан ұрпаққа жалған дипломмен білім беріп жүрген мұғалімдердің зиян әсерін ескере отырып, прокуратура органдарымен осы бағытта жұмыстар жүргізуде.